Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, өздеріңізбен бірге әдеттегідей Мейрамгүл Мәдәлі және бұл басты тақырып. Жақында ғана Facebook желісінде Олжас Азамат есімді азамат Түркістандағы туризм жайында тақырып көтерген болатын. Ол жерде Олжастың негізгі айтып отырған ойымен бөлсе кетейін. Ол Олжастың ойынша Түркістандағы туризм өте жақсы дамуға мүмкіншілігі бар, бірақ өкінішке орай біз осы мүмкіншілікті пайдалана алмай отырмыз дейді. Және мынау Қапшағайда салынған жасанды қалашық осының бір дәлелі, себебі бұл қалашық қазіргі күнде қаңырап бос тұрған көрінеді. Олжастың жазу бойынша 200-250 миллион түркі халқы бар екен, олардың бәрі де Түркістан өңірін өзінің ата жұрты санайды. Яғни, ал дәл қазіргі уақытта, өкінішке орай, Түркістанда кесене мен тайғазаннан басқа дәнеңе жоқ депті. Шында расында осылай ма? Біз дәл осы мәселені талқылау үшін, тікелей эфирге байланысқа шығу үшін бірнеше спикеріміз шақырған болатынбыз. Таныстыра кетейін, Нұрдәулет Медеуов мырза, Түркістан облысы туризм басқармасының туристік жобаларды жоспарлау және жүзеге асыру бөлімінің басшысы. Сонымен бірге Қазақ туризм ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының баспасөз хатшысы Ернұр Кенжебеков мырза бүгін бізбен тікелей байланысқа шығып тұр. Қайырлы кеш. Алғашқы сауал жаңағы Олжас мырзаның қойып отырған сауалына келіп тіреледі. Яғни бізде расында Түркістанда кесене мен тайғазаннан басқа көрсететін ештеңе жоқ па деген сауал. Нұрдәулет. Әрине, жалпы көпшіліктің айтып отырған сөздеріне қарап отырып, біз бір ғана тайғазан немесе кесенені ғана атап өте алмаймыз, себебі біздің облысымызда негізі 1600-ге жуық тарихи мәдени ескерткіштер бар. Сонымен қатар жалпы басқа да табиғи орындарымызда жетіп жатыр. Яғни туристердің оған деген қызығушылығы артып келеді. Қазіргі таңда мынау елімізде жалпы мынау Түркістан қаласында жылдан жылға қарқынды дамып келе жатқан, яғни туристік орталық айналдыру үшін жаңа туристік нысандар іске қосылып отыр. Оның бірі жаңағы Рексис Қонағы үйі, яғни туристерге бірден бір қызмет көрсететін орналастыру орындардың бірі, яғни әлемдік стандарттарда өзінің атауы бар. Одан бөлек жаңағы Ұлы Дала Елі Мұражайы, Халықаралық Әзірет Сұлтан Әуежайы да іске қосылды. Жақын күндерде ол да жалпы туристерді қабылдау үшін, сырттан келетін туристерді қабылдау үшін әлемге өзінің есігін ашып отыр Түркістан қаласы. Визит центр Түркістан, яғни бұл да туристерге негізгі ақпараттарды беру, жалпы туристердің қандай демалыстарды пайдалану мүмкіндігі бар, ол жайында да осы визит центрге бас сұғып, ол жердегі мамандардан да толық ақпарат алу мүмкіндігі бар туристердің, келген туристердің. Сонымен қатар Яссауи бізде ЮНЕСКО көлеміне енген ең ірі кесене болып табылғандықтан, Қазақстанның ол танымал, яғни әлемге танымал кесенесі болып табылғандықтан, соның кесененің жанынан Қожа Ахмет Яссауи мұражайы да ашылып отыр. Яғни бұл жерде Яссауи мұражайында туристерге ұсынылатын тарихи мұралардың, ескерткіштердің барлық толық ақпараттары алдағы уақытта, болашақта, яғни өз жұмыстарын көрсетіп, ары қарай туристерді тарту мүмкіндігі бар. Осы жерде бір нәрсені нақтылай кетейік. Жаңа сіз айтып отырған ғимараттар, яғни нысандардың барлығы қазіргі күнде іске қосылған нысандар, иә? Иә, бұл қазіргі айтып отырған нысандардың барлығы іске қосылған, Шығыс моншасы іске қосылды, және де орталық стадион, одан бөлек драма театр, конгресс-холл, бұл жалпы қазіргі таңда іске қосылған нысандар, бірақ болашақта 2021 жылы іске қосылу жоспарланған ең туристер үшін ең тартымды орталықтардың бірі бұл Кервен Сарай көпсалалы туристік комплексі. Бұнда туристік базарлар және де қолөнершілердің көшелері және одан бөлек туристерге ұсынылатын, яғни тартымды демалысқа, яғни бос уақыттарын тиімді өткізуге арналған тартымды демалыс күндері ұсынылатын болады. Яғни бұл 2021 жылы жоспарда бар. Біз жалпы өзіміздің еліміздің, яғни мемлекеттік бағдарламасы бойынша 25 жылға дейін қойылған жоспарлар бойынша біз саты-сатысымен өзіміз атқарып келе жатырмыз. Туристер үшін ең бастысы инфрақұрылым болатын болса, бұл инфрақұрылым жағдайларды жақсартып келіп жатыр. және де қызмет көрсету сапасына қазіргі таңда облыстық туризм басқармасы және осы қызмет көрсету сапасын арттыру бойынша да болашаққа жоспарлар құрып отырмыз. Яғни болашақта келесі жылдардан бастап біздерде туристер көбейе түседі деген ниет бар. Себебі осы жылы, яғни пандемиялық шараларға байланысты, біраз да яғни туристерге кішігірім туристік нысандардың қызметі тоқталып тұрды. Алайда біздің болашақта үмітіміз өте жоғары, оларға ұсынылатын жаңа туристік өнімдеріміз, туристік маршруттарымыз дайын десек те болады. Түсінікті. Енді осы тұста қоса кетейін, жалпы бұқаралық ақпарат құралдарынан алынған мәліметтерге сәйкес, жалпы Түркістанды дамыту үшін, оның ішінде Түркістан облысындағы туризмді дамыту үшін 870 миллиард теңге бөлініп отыр екен. Оның ішіндегі 400 миллиард теңге ол республикалық бюджеттен, 29 миллиард теңге жергілікті бюджеттен, және қалған қаржы ол жеке инвесторлардың қаржысы екен. Осыған байланысты енді қаншама қаржы құйылып жатқан мекемеге турист тарту, бұл меніңше бір басты мәселелердің бірі болып қалады. Осы тұста Ернұр, өзіңізден сұрағым келіп отыр. Мысалы, жақында елбасы сұхбатында айтып өтті, Ташкент, Түркістан, Шымкент деген сияқты осы жолақ бәленбай туристің келетін маршруты болмақшы деп. Енді туристі тарту үшін оған бір бағдарлама болу керек. Өзіңіз білесіз, мысалы, Турцияның, немесе Дубайдың, мысалы, Египеттің мысалында дайын тур пакеттер болу керек. Осы жағы қаншалықты қолға алынып жатыр? Ернұр? Саламатсыздар ма? Біз осы брифингте Түркістаннан ақпарат қолдан оралған болатынбыз. Ол жерде бұқаралық ақпарат құралдары, туроператорлар, әртістер белгілі барып, сол Түркістанның туризм әлеуетін бағаладық. Бірнеше жерлерге барып, туризм маршруттарын тестілеген болатынбыз. Онда келгенде, мысалы, Түркістандағы туризмнің ең бір ұтымды жері, ол орналасқан туристік объектілер, ол Түркістанға жақын орналасқан, небәрі 50-60 километр жерінде орналасқан. Ол дегеніміз 1-1,5 сағаттық жер автобуспен. Және де жол мәселесіне келетін болсақ, ол жолдардың сапасы өте жақсы, және де тек ол жерлерге жетпейтін тек бір шағын, мысалы, санитарлық тораптар қосылып жүзеге асырылса, ол жер нағыз дайын болып тұрған туристік маршруттар. Өйткені Түркістанда, мысалы, бірінші күні Отырарға бардық. Отырардың жанында визит орталығы бар. Оның ішінде Отырардың сырын тарихына ашатын гидтар бар, ол жерде санитарлық торап бар, Арстанбап кесенесі бар. Екінші күні, мысалы, оралған соң ежелгі Сауран қаласына баруға болады. Олмен қосып, мысалы, Түркістан табиғатын көреміз десеңіз, мысалы, Ақмешіт үңгірі бар, сол жерге баруға болады. Соның бәрі қашықтығы тек 50-60 километр. Ол туроператорлар бекітіп, келесі жылдары арнайы жобалар дайындап жатыр деген сенімдеміз. Енді, Ернұр, осы нақтыла кетейікші, яғни бұл пакетті жаңа біз айтып отырған тур өнімдерді туроператорлар дайындайды. Сіздердің тараптарыңыздан қандайда бір ұсыныстар беріле ме? Мысалы, негізі мына пакетті дайындасақ, мына жолдарды қоссақ, мына объектілерді қоссақ дұрыс болатын еді деген сияқты. Және оның бағасы қаншалықты қолжетімді болады? Негізі қараңыз, үкімет тарапынан бизнеске тек қолайлы жағдай жасау. Ал пакеттеу жөнінде ол бизнестің өзі шешеді. Мысалы, үкімет тарапынан сапалы жол болса, ол жерде орналасқан тиесілі инфрақұрылым болса, бизнес ол пакетті өзі қалыптастырады. Біз ол жерге нарыққа ешқандай да кедергі жасап, немесе бір ұсыныстар айтуға құқымыз жоқ. Мәселе осында ғой, Ернұр, көрдіңіз ба, талай жыл бойы бізде туризмнің дамымай келе жатқан себебі, осындай тур пакеттерді жасап ұсыналатын туристік компаниялар жоқ та бізде. Көп туристік компаниялар тек туристерді шетелге жіберумен ғана айналысып, сонымен табыс табуды көздеп отқан, соған бағытталған олардың қызметі, сондай компаниялар. Ал енді сіздердің тараптарыңыздан ең болмаса бағыт, бағдар берілсе, жалпы осыны жасай алатын компаниялар бар ма нарықта? Осы бойынша мен жауап беріңізші. Иә, Нұрдәулет, айта беріңіз. Мысал, өткен жылы мынау Өзбекстан елінде біздің ел Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың бастауымен жалпы мынау Орталық Азияның шеңберінде туристік квадрат деген арнайы бір туристік маршрутты қалыптастыру бойынша бір ұсыныс болған. 2020 жылы Үргенш қаласында өткен, яғни ақпан айында өткен Үргенш қаласында осы Самарқан, Бұқара, жаңағы Түркістан облыстарына бірлесе отырып, осы біздің бизнес өкілдеріне арнайы жалпы мынау туристік маршруты, яғни Орталық Азияның туристік маршрутын қалыптастыру бойынша ұсыныс болды. Яғни ол жайында біз тараптан қандай кедергілер бар, ол кедергілер біз қалай шешуге болатын жайында да аталып өтті. Сонымен қатар мынау Азиялық банк дамудың да бір жиынында да осы Орталық Азия, яғни Қырғызстан, Өзбекстан, Қазақстан елдерінің туристік маршруттарын бірлесе жылжыту бойынша да ұсыныстар болды. Бұндай тур маршруттарды ұсынатын бізде негізі компаниялар бар. Жақын арада мынау 26 қараша айында біз Индонезия Республикасында, яғни Қазақстанның елшілігімен бірлесе отырып, яғни біздің қолдауымызбен Индонезия елінің туристік бизнес өкілдеріне біздің де осы жергілікті туристік операторлардың туристік маршруттары ұсынылды. Олар Индонезия елінің туристік бизнес өкілдерінен де бізге деген қызығушылық жоғары. Яғни қазіргі таңда мынау халықаралық әуежай ашылды. Яғни болашақта бірлесе отырып мынау туристік бизнес өкілдерімен, әсіресе туроператорлардың да негізгі атқарып отырған, яғни оларға жетпей жатқан кемшіліктерді анықтай отырып, болашақта бір нақты туристік өнімдерді қалыптастырып, нарыққа жылжыту біздің мақсатымыз болып отыр қазіргі таңда. Нұрдәулет, енді түсінікті. Енді мына мәселеде сіздер күтіп отырған туристер, Ернұр, бұл сізге де қатысты. Олар ішкі туризмнің өкілдері ма, яғни өзіміздің азаматтар ма, әлде шет мемлекеттерден туристер күтіп отырсыздар ма? Егер мұндай бір үміт болса, ол қай елдің азаматтары болуы мүмкін? Бірінші кезекте негізі біз мынау өзіміздің жалпы ішкі адамдарымыз, яғни өзіміздің тұрғылықты жеріміздің адамдар өзіміздің тарихымызды, мәдениетімізді танымаса, онда шетел бізді қайдан танысын? Яғни сол себепті ең бастысы бізде мынау жергілікті тұрғындарға өзіміздің туристік нарығымызды жылжыту үшін мынау қазіргі халықаралық әуежайда ашылған кезде бірінші бағытын Алматы және Астана қалалары, Нұр-Сұлтан қалаларынан бастап отыр. Яғни бұл деген сөз, яғни агломерациясы өте жоғары халық тұрғындарын Түркістан көне рухани астанамызға тартуды негізгі мақсатымызға алып отырмыз. Ал бұдан бөлек негізгі мынау түркі халықтарының арасында әсіресе Қожа Ахмет Яссауиге қызығушылық танып отырған Түркия елі. Бұнда яғни Мевлананың негізгі ұстазы болып келетінде мына Қожа Ахмет Яссауи болғандықтан олардан да қызығушылық танытылып отыр. Болашақта бұл Түркия елінен де туристерді тарту жоспарға алынып отыр. Бұл үшін бөлініп отырған арнайы қаржы қаражат бар ма? Ернұр, бұл сізге қатысты сауал. Себебі менің білуімше, мысалы, түрік мемлекеті Түркия өзінің туризмін дамыту үшін дегенмен мемлекеттің тарапынан жеке компаниялар, жаңа айтып отырсыз, турпакеттер дайындайды деп, бірақ дегенмен оларға белгілі бір жағдайлар жасаған. Ол тек қана жол салып берумен шектелмеген, ол компаниялармен кәдімгі тікелей идеологиялық тұрғыдан жұмыс жасайды екен. Енді жыл сайын біз сол компаниялармен жұмыс істеп жүрміз, көріп жүрміз, идеологиялық тұрғыдан жұмыс жасайды, тіпті сол жерде тур өткізетін гидтердің өзін оқыту мәселесінде қолға алып қадағалайды екен. Бұдан бөлек, мысалы, сол ішкі туризмнің, сырттан келетін туризмнің дамуына компанияларға қандай да бір субсидиялар береді деген сияқты. Осындай бір шаралар бар ма қазақ туризмнің тарапынан? Дұрыс айтасыз, осындай шаралар өте көп. Қазіргі айтайын дегенім, біз туроператорларға қазіргі пандемия кезінде барлығы онлайн форматта өтетін болғасын, біз арнайы онлайн платформа деп аталады. Ол жерде еліміздегі туризм саласымен айналысу үшін теория жағынан қатты оқытамыз. Жалпы туризм деген не, ол бизнес түрімен айналысу үшін қандай білім қажет, қандай құжаттар қажет, сол туралы мәлімет береміз. Ол деген қарапайым гидтар мен және туроператор, осы турсалада айналысатын барлық азаматтарға пайдалы ресурс. Туризм, туроператор, турфирмаларды қолдау жөнінде келетін болса, біз ұсынудамыз. Оның бірі, мысалы, шетелден туроператор, мысалы, шетелден туристерді әкелетін болса, оған 7 МРП көлемінде инвестициясын қайтару. Мысалы, әр келген шетел азаматына туроператорға сол 7 МРП көлемінде қаржы қайтарады мемлекет, егер заңнамалық осылай өзгерістер қабылданатын болса. Одан бөлек, мысалы, туристік инфрақұрылымға келетін болсақ, мысалы, туристік объектілер салатын болса, ол жерде 10-25% көлемінде қайтарылым болады, мысалы. Субсидия ғой, иә, бұл? Бұл субсидия ғой, бұл несие емес қой? Субсидия. Бұл субсидия, таза түрінде субсидия. Және де ең басты мәселе ол ілгерілету мәселесі. Біздің, мысалы, еліміздегі кереметтерді шетелдерге көрсету, ілгерілету, оған жағдай жасау, және де туроператорлар, мысалы, СМИ-ларға неғұрлым ақпарат қорлар, өз елімізде ақпарат қорлар көп жасайтын болса, еліміздің бұқаралық ақпарат құралдарын өздері дұрыс тани біледі, оларға қосып туроператорлар басқа да өздерінің басқа өңірдегі әріптестермен контракт жасап, ішкі туристарды апаруға ниеттенетін болады. Сондай... Бірақ жаңа осы жерде нақтылай кетейік. Ішкі туризм тұрғысынан алатын болсақ, іштен турист тартқан азаматтар үшін жаңа сіз айтқан шаралар қарастырылмаған, субсидия бөлу. Ол тек шет мемлекеттен турист алып келген жағдайда ғана қарастырылып отыр, дәл қазір. Қазіргі кезде, алдағы уақытта мүмкін, ол сұрақта да қарастыру мүмкін. Түсінікті. Енді дәл осы тұста сұрағым келеді, екеуіңізге ортақ сауал. Жалпы бұл тур өнімдер қашан шығады енді нарыққа? Бәленбай миллиард мемлекеттік бюджеттен бөлініп жатыр. Нұрдәулет мырза айтып отыр, жақсы объектілер салынып жатыр. Қашан аламыз енді өнімді, тур өнімдерді? Ол өнім сұрағы енді негізінде бизнестің жері деп санауға болады. Оны біз ең басты мәселе бизнесқа мүмкіндік жасау, инфрақұрылым жасау, оларды таныту, бір-бірімен таныстыру. Жоқ, дегенмен жоспар болу керек шығар. Туристерді қашан күтіп отырсыздар, мысалы, Нұрдәулет мырза, сіздер? Біз 2025-ке дейінгі аралыққа да өзіміздің кешенді негізгі өсу қарқынымыз бар туризм саласында. Яғни, егер мына бизнес өкілдерінің тарапынан қандай да бір сұрақтар туындайтын болса, біз сол сұрақтарды барынша шешуге, уақытылы шешуге, яғни тырысып жатамыз. Яғни, бұл жерде бірінші кезекте туристік өнімді қалыптастыру үшін ең бірінші біз бизнестерге жағдай жасаймыз. Яғни бұл бизнеске жағдай жасау, бірінші кезекте мына инфрақұрылымды жақсарту, одан бөлек жұмсақ инфрақұрылым деп жатып бағанада айтып өткен туристік объектілердегі санитарлық гигиеналық орындарында ретке келтіру. Біз алла жаса 2025-ке дейін бұл жерге келетін туристердің санын да қарқынды түрде арттырамыз деген ойдамыз. Себебі қазір кезде мына туристік нысандар қалыптасты. Ендігі мәселе жаңағы жұмсақ инфрақұрылымдарды ретке келтіру. Одан кейінгі бір мәселеміз, яғни тұрақты түрде туристердің тек қана келіп кесенені ғана көруді емес, немесе басқа да туристік объекттерді жай ғана көріп кету емес, олардың бос уақыттарын тиімді пайдалану үшін арнайы тұрақты түрде жыл сайын ұйымдастырылатын мерекелік іс-шаралардың да жалпы күнтізбесін қалыптастыру біздің негізгі мақсатымыз айналып отыр. Осылардың барлығы қалыптасқан жағдайда біркелкі қалыптасып бір уақытты, яғни нақты уақытпен қызмет көрсетілетін жағдайда бізге келетін туристердің де саны арта түседі деген сөз. Яғни қазіргі әуежайда қалыптасты, енді орналастыру орындарды өзін іске қосып отыр. Біз жақын төңіректе, яғни келесі жылға, мысалы үшін, бизнес өкілдерімен бірлесе отырып, арнайы осы туристерге жағдай жасау үшін бірлесіп нақты осы шаралар жүзеге асырсақ, 2025 жылға таман біздің жоспар бойынша 2,5 миллиондай осы турист осы жерге келді. Яғни келушілер саны бізде қазіргі таңда 2019 жылы 1,5 миллиондай болатын болса, сол келушілер санын жыл сайын, яғни 9%-ға арттыру біздің негізгі жоспарымызға. Жақсы, енді қысқа-қысқа жауап берсеңіздер, екеуіңізге ортақ сауал, соңғы сауал. Бізді көретін негізгі аудитория ол бизнес өкілдері, иә? Жаңа Ернұр мырза жақсы мәселені айтып қалды, мемлекеттің тарапынан бөлінетін субсидия. Егер бізді көріп отырған бизнесмендердің тарапынан Түркістанға келіп қандай да бір туристік объект салғысы келетін бизнесмендер болса, олар қайда бару керек, қандай құжат өткізу керек, қалай субсидияға қол жеткізе алады? Бізде қазіргі таңда ашық әкімдік деген құрылып отыр. Одан бөлек мынау жобалық кеңсе орталықтары бар. Жобалық кеңсе орталықтарына ашық әкімдіктерге тікелей шығу арқылы, бұл өздерінің жобаларын ұсыну арқылы іске асыруға болады. Оның ішінде мынау Түркістан қаласының арнайы бөлінген орындары бар, яғни тарихи мәдени орталықтары, бизнес орталықтары деп арнайы бөлінген орталықтар, яғни өзінің жобасына қарай қай жер өзіне лайықты, соған арнайы экономикалық зона дейді, сол құрылған бізде мекеме бар, сол мекемелерге жүгіну арқылы өздерінің жобасын жүзеге асыруға болады. Ал туристік рекреациялық орындар бойынша нақты ақпараттар алу үшін біздің туризм басқармасына хабарласуына болады. Бұл сайтта жоқ, иә? Бұл электронды нұсқада, бұл ақпараттарда қол жетімсіз ба? Әлде бір жерден алуға болады шығар? Ақпарат көзі. Ақпарат көзі жалпы біздің Түркістан облысының негізгі әкімдігінің сайтында да толық ақпараттар ұсынылып отыр. Жақсы, көп рахмет. Өкінішке орай бізге берілген уақыт тамам болды, сондықтан өздеріңізге алғыс білдіремін. Аларда ақтағайын, өздеріңізбен келесі түскенше қоштасамыз, аман сау болыңыз.